5 жылдан артық ел басқаруға болмайды. 5 күннен артық жұмыс істеуге болмайды. 5 сағаттан артық жұмыс істеуге болмайды. Ипотеканың бағасын 5%-дан артық көтеруге болмайды. Штрафтың бағасын 5 мың теңгеден артық көтеруге болмайды. Деген заңдарды шығармайсыңдар ма? Не анау 5 минуттан артық машинаны қыздыруға болмайды деген. Күлейін ба, жылайын ба, мазақ болдыңдар ғой мына отырып алып. Депутаттар, министрлер отырған жоғарыда дөкейлер. Мына сайлаудың кезінде депутаттарға айтам, айналайын халқым, мен сендермен біргемін деп шығасыңдар ғой сайлаудың кезінде. Дауыстарын сұрап халықтың. Осы заңды сонда қолдадыңдар ма? Мына депутаттарға айтам. Қоя берсең оның жоғарысындағы министр, оның үстіндегілер қоя берші. Ми жоқ оларда. Жоқ, сіздерді айтам да, халық сіздерге үміт артып дауыс берді ғой. Осы заңды қолдадыңдар ма? Күлкілі ғой, бұл 5 минуттан артық машинаны қыздыруға болмайды. Тағы қандай ысырап түрлерін ойластырып жатсыздар. Сонымен бөлісе кетсеңіздер.